Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз адиабатикалық процесс, палеотропиялық процесс. Адиабатик процесс, палеотропик процесс. What is adiabatic process? Is a process in which no heat exchange between the system and the environment. Адиабатикалық процесс дегеніміз, өздеріңіз білуімізше, бұл егер жүйемен қоршаған орта арасында ешқандай жылу алмасу болмаса, онда бұл процесс адиабатикалық деп аталады. Бұл процессте ешқандай жылу алмаспайды. Сонымен қатар ешқандай жылу берілмейді. Енді айта кететін болсақ, мысалы, поршенді алайық. Поршенде бізде жабық болса, ешқандай жылу берілмейді сырттан. Жүйе энергияны тек ішінен ғана алады. Енді Q тең 0. Сол кезде термодинамиканың бірінші заңы бойынша dA тең минус dU. dA work dU internal energy. The work is done by the decrease in internal energy. Жұмыс ішкі энергияның азаю арқылы жасалады. Айталап кетейік, кез келген жұмыс термодинамиканың процестерінде жұмыс жасалады, ішкі энергия артады, егер жылу берілсе, сол жылу, бірінші заң бойынша, жүйеге берілген жылу не затқа жұмсалады? Жұмыс жасалуға және ішкі энергияның артуына. Ал адиабатикалық процесте ешқандай жылу берілмейді, сондықтан жұмыс ішкі энергияның азаю арқылы жасалады. Бұл нені білдіреді? Газдың энергиясы жұмыс жасалған кезде төмендейді, вот соны білдіреді. Енді формуланы жазатын болсақ, мынау Менделеевтің коэффициент теңдеуіне PdV минус mu CvdT. CV дегеніміз бұл не? Бұл тұрақты көлемдегі жылу өткізгіштік, жылу сыйымдылық heat capacitance. Енді дифференциалдаған кезде бізде мына теңдеу шығады. PdV VdP mm R dT. If we remove the temperature from this equation, we obtain Cp minus Cv pure TV. And what about Cp and Cv? C it is heat capacitance. Heat capacitance. Жылу сыйымдылық. Heat capacitance divided into two types. Heat capacitance at constant pressure and heat capacitance at constant volume. Тұрақты көлемдегі жылу сыйымдылық және тұрақты қысымдағы жылу сыйымдылық. Енді термодинамикада осы екі жылу сыйымдылықтың қатынасы гамма деген Пуассон коэффициентін береді. The Poisson coefficient equal to the ratio of heat capacitance at constant pressure to heat capacitance at constant volume. And dP pure P equal minus Q dV pure V. This is, if we integrate this equation, we obtain the equation of adiabatic process. P, V in degree gamma equal constant. Бұл адиабатикалық процестің негізгі теңдеуі. Бұл нені білдіреді? V1 гамма дәрежесі тең P2 V2 гамма дәрежесі. Мұнда P деген қысым, V деген көлем. Гамма дегеніміз Пуассон коэффициенті. Пуассон коэффициенті ол неге тең? Сп бөлінген Св. Сп дегеніміз тұрақты қысымдағы жылу сыйымдылық, Св дегеніміз тұрақты көлемдегі жылу сыйымдылық. Енді Св неге тең бізде? Бір атомды газдар үшін алдыңғы лекцияларда айтып кеттік, ол неге тең? 2-ден 1 μ r. Ал Сп тең Св қосу R. Қазір мен сіздерге
экранның демонстрациясын жасаймын. Так, мені қараңыздар. Жалпы, СВ дегеніміз бұл не? СВ дегеніміз жалпы И бөлінген 2Р формула. СП тен, еге бұл майыр тен деу дейді. СВ қосу Р. Бұл бізде майыр тен деуі. СВ тен И бөлінген 2 көбейту Р. Бұл И дегеніміз не? Бұл freedom of degree of freedom. Еркіндік дәрежесі. Бір атомды молекула үшін еркіндік дәрежесі. Үшке тен. Екі атомдық дәреже молекула үшін еркіндік дәрежесі 5-ке тен. Үш атомдық молекула үшін еркіндік дәрежесі 6-ға немесе 7-ге тен. Сонда егер бір атомды молекула болатын болса, оның жылу сыйымдылығы 2-ден 1-р болады. Екі атомдық молекула болса, 2-ден 5-р болады. Сондықтан да мынаны келтіретін болса, қалай болады? И бөлінген 2-р қосу Р. Сонда бұл неге тен? Егер ортақ бөлінге келтіретін болса, И плюс 2 бөлінген 2 R. Бұл бізде СВ. СП кешіресіздер. Ал мынау бізде майыр теңдеуі. Енді қазір келтіретін болсақ. Енді сонда бір атомдық молекула үшін СВ тен 2-ден 1-р. СП тен 2-ден 3-р. Сол кезде бізде Пуассон коэффициенті гамма СП бөлінген СВ, да? Ол неге тен? 2-ден 1-р, 2-ден 3-р. Бұл бізге 3-ге тен. Так, бұл түсінікті. Міне. Гамма... Так, енді мынау адиабатлық процестің диаграммасы. Адиабатлық процестің диаграммасы. Бұл өздеріңіз көріп тұрғандай, изотермиялық процестің диаграммасына тең. Изотермиялық процесте бізде негізгі формула қандай? ПВ константа. Ал адиабатлық процесте ПВ-ның гамма дәрежесі константа. Егер мына изотерма бұл изотермиялық процеске тең болса, адиабатлық процесте осыған ұқсайды, бірақ оның еңкею бұрышы кішкентайлау болады, көріп тұрсыздар. Енді политропалық процес дегеніміз не? Политропалық. The process in which heat capacitance is constant. Олыс политропик. Политропалық процесте бізде жылу сыйымдылық тұрақты болып келеді. Жалпы бүкіл термодинамикалық процестерді политропалық процестерге әкелуге болады. Мен қазір сіздерге оны түсіндіремін. Мына формуласы ПВ-ның гамма дәрежесі. Қазір біз қараймыз оны. Так, смотрите, негізгі теңдеу ПВ дәрежесі N, N constant. Бұл политропалық процесс. Енді қараңыздар, N-ді 0-ге теңестірейік.
Сол кезде бізде V0 дәрежесі 1 ватта потен консты. Болғандай процесс, бұл бізде изобарик процесс n at n equal 0. If n equal 1, it will be PV const. It is isothermal process. If n equal unlimited infinity, that we can write that V equal constant because P is negligible. It is isochoric process. Then you see other conditions. We isobaric, isochoric, isothermal. If n equal gamma, it will be PV in degree gamma and equal constant. This is an adiabatical process. I think that you understand. Так, let's next. That's all. If you will have questions, you may write on forum. Our lecture on molecular physics will be on Mondays at 9 a.m. And let's continue to the Moodle and continue to the forum. And your questions must be on forum and I will ask you. It will be some dialogue. So, thank you for your attention. Bye.